6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Сәлем, достар! Эфирде тәжірибе алаңы. Және де оның жүргізушісі мен Айжан Мұхтар қызы. Ал мен Аружан. Бүгін білесің бе, біз өте қызықты тәжірибе жасамақпыз. Бұл жұмыс басқаларында емес, ерекше болады. Аружан, ол үшін бізге не қажет болады? Бізге ермек саз. А4 форматтағы сары қағаз. А1 форматтағы үлкен қағаз. Және де? Маркерлер. Түрлі түсті маркерлерді ала берсеңдер болар. Желім. Және қайшы керек болады. Ал енді біз модельдеуді бастайық. Енді Аружан, біз бірінші күннен бастаймыз, е? Әрине. Қалай ойлайсың, осы күннің түсі және формасы қандай болу керек? Күн сары түсті және дөңгелек болу керек. Қазір біз күннің жартысын ғана белгілеп аламыз. Ал сен оған дейін не жасайсың? Мен ермексіздан басқа планеталарды жасай берейін. Осы күн жүйесіндегі бірінші планета қандай планета? Бұл Меркурий. Күн жүйесіндегі ең кішкентай планета болып табылады. Дұрыс. Мен қазір күнді жабыстыра берейін. Апа, мен жерді жасап жатырмын қазір. Біз жер планетасында өмір сүреміз және күннен санағанда жер үшінші планета болып саналады. Және де тек қана жер планетасында ғана тіршілік бар екен. Біз бүкіл модельдерімізді дайындап болдық. Ал енді ғаламшарларды орбиталар бойынша орналастырайық. Күнге ең жақын орналасқан қандай ғаламшар? Бұл Меркурий. Меркурийді орналастыра ғой. Одан кейін қандай ғаламшар? Сіз айтқандай Шолпан. Әне, бұлай орналастырайық. Аружан, қандай ғаламшарда тіршілік бар? Әрине, біз өмір сүретін жер ғаламшарында. Аружан, ал қызыл жұлдыз деп қандай ғаламшарды атаймыз? Марс. Енді маған 5-ші ғаламшарды аташы. Юпитер. Мұнда орналастырайық. Сатурн. Оны былай орналастырайық. Жақсы. Айжан апай, енді күннен ең алыс орналасқан ғаламшарды орналастырайық. Яғни, ол бізде қандай планета? Нептун. Балалар, біз күн жүйесінің моделін жасап болдық. Күн жүйесінде 8 ғаламшар бар екен. Және де біз ғарышта тәжірибе жасай алмаймыз. Сондықтан да біз осындай модель жасап алдық. Көрдіңдер ғой, балалар, осындай тәжірибені үй жағдайында да жасауға болады. Тәжірибелерің сәтті өтсін. Келесі кездескенше сау болыңдар.